Биыл Ақтөбе облысында 720 шақырым жол жөнделеді. Бұл мақсатта бюджеттен 43 миллиард теңге бөлінді. Ал Семейде жол жөндеушілер түнгі жұмыс ауысымына көшкен. Күндіз көлік нөпірінің көп болғандығынан асфальт жабындысын қасқарай ауыстыруға мәжбүр. Ал еліміздің батысында көшелер жаңғыртылуда. Батыс Қазақстан облысында жыл соңына дейін 50 көшеге асфальт төсеу жоспарда бар. Орал қаласында былтыр жол құрылысына 8,1 миллиард теңге жұмсалса, биыл 7,5 миллиард теңге бөлінді. Кең ауқымды жол жөндеу жұмыстарының шарапатын көріп, шапағатын сезінгендердің бірі Теміртау көшесінің тұрғындары. Осында 10 жылдан бері тұратын Юлия Губайдың айтуынша, бұрын көшемен жаяу жүрмек түгілі машинамен өтудің өзі мұң болыпты. Жазда алашаң аспанға көтерілсе, көктем-күзде жергілікті жұртшылық толарсақтан саз кешкен екен. Енді ол қиындық артта қалды. Очень здорово, что все-таки занялись благоустройством. Былтыр келіп жолды жөндейміз дегенде сенген жоқпыз. Бұрында талай мәрте айтылып, аяқсыз қалып жүрді ғой. Ал қазір керемет. Балаларымыз жауын шашында батпаққа батпай, мектепке мұнтаздай болып барып келмек. Тротуарда төсеп қойды. Алғысымыз шексіз. Ал Семейдің орталық көшелерін жаңартуға кіріскен құрылысшылар болса, түнгі ауысымда жұмыс жасауға мәжбүр. Кешкі 8-ден бастап, таңғы 4-ке дейін 20 ауыр жүк көлігі тыным таппайды. Бұл жерде шамамен 2 шақырым жолды жөнге келтіру қажет. Жалпы қаладағы 14 көшеге орташа және күрделі жөндеу жасауға жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңге қаржы бөлінген. В связи с загруженностью улицы Кабанбай Батыры. Кабанбай Батыр көшесі бойында базар орналасқандықтан күндіз бұл жерде көлік ағымы өте тығыз. Сондықтан түнде жұмыс жасаймыз. Бұған дейін Титов, Рысқұлов, Найманбаев көшелерін бітірдік. Абай көшесі мен сол жағалаудағы айналма жолдарда күрделі жөндеу жүргізілуде. Бұл жобаларға облыстық және қалалық бюджеттен 400 миллион теңге бөлінген. Бұл өткелді Ақтөбе қаласы көшелерінің негізгі күре тамырларының бірі десе де болады. Себебі Әлия Молдағұлова және де Кеңес Нұркин даңғылдарын темір жолдың үстімен байланыстырып тұрады. Алайда 1 шілдеден бастап өткел арқылы кез келген көліктің қозғалысына шектеу қойылды. Қазір бұл жер үлкен құрылыс алаңына айналды. Мамандар 1,5 айдан кейін дәл осы өткелдің астынан 4 жолақты жаңа автокөлік жолы дайын болады деп сендірді. Бұл өткелмен айналма жол бірден Мәншүк Мәметова, Ғазиза Жұбанова және Тургенев пен Әлия Молдағұлова көшелеріндегі көлік нөпірін азайтуға көмектеседі. Сазды өзенінің үстінен салынған көпір құрылысы да жыл соңына дейін аяқталуы тиіс. Жалпы облыс орталығында 18 көшені жөнге келтіру жоспарланған, ал облыстың асфальт жабындыларын жаңартуға 43 миллиард теңге бөлінді. Жүргізушілерді әбден мезі қылған Ақтөбе-Атырау тас жолында жаңалау жұмыстары басталып кетті. Биыл деген 2-ден 16 километрге ше сол Ақтөбе-Болгарка жолында біздер мемлекеттік комиссиямен тапсырамыз. Ол жұмыстың ар жағы да жалғасы тауып тұр. Соның 16, 62, 82, 82 жүзінші километрде мердігелер бар. Ол жұмыстарын өздеріңіз көрген секілді олар бастап кетті. Жыл соңына дейін Ақтөбе облысында 400 шақырым асфальт жабындысын жаңартып қолдануға беру көзделген. Қалғандары келесі жылдары жалғасатын жобалар. Оның ішінде халықаралық, республикалық және жергілікті маңыздағылар да бар. Мансұр Есқожин, Ерденбек Жылқайдарұлы, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Хабар 24.